Армысыз кырбек телекөрермендер, эфирде адалдык алаңы кабары, анын жүргүзүүчүсү мен Абзал Азаматулла, студиябыздын бүгүнкү конагы Кокуштау калалык алюметтик бейимделүү орталыгынын директору Алия Ашимова ханым келип отур. Кош келиңиз. Биринчиден чакыртуубузду кабыл алганыңызга көптөн көп рахмет. Энди көз каракты көрөрменге жалпы осы орталыктын жумушун тууралуу айтып кетиңизчи. Белгилүү бир тургулукту жери жок адамдарга алюминттик және медициналық көмек көрсету үшін 2000 жылы Көкшетау қаласы әкімінің өкімімен біздің орталық құрылған болатын. Сол орталық құрылғаннан бері біз белгілі тұрғылықты жері жоқ адамдарға қызмет көрсетіп жатырмыз. Өзіміздің қолданыста жүрген стандартымызға байланысты қарт адамдарды да қабылдап жатырмыз. Мүгедектерді де қабылдаймыз. Және бас бостандығынан айырылған пробация қызметінің жолдамасымен келген азаматтарды да қабылдап жатырмыз. Қазіргі таңда қанша адам бар? Қазіргі таңда біздің орталық 50 орынға жабдықталған. Қазір енді қыс айларында 50 койкадан көп адамдар тұрып жатты, 50 орындықтан. Ал қазір енді бір 40-қа шамалы кісі бар. Қырық шақты адам тұрады. Қыс айларында адам саны артады ғой. Әрине, қыс айларында адам саны артады. Өйткені олар үсіп қалмау үшін, күйіп қалмау үшін, көшеде жатып қалмау үшін біз өзіміздің әлеуметтік патруль қызметіміз бар. Сол қызметпен күндізгі уақытта көшені аралап, сондай адамдар егер кездескен уақытта оларды орталыққа кеп, өзіміздің көмектерімізді көрсетеміз. Яғни бір адам орталықта қанша уақыт қалуға мүмкін? Стандарт бойынша орталықта құжаттарын дайындаған уақытқа дейін одан қалды. Егер еңбекке жарамды болса, жұмысқа, тұрақты жұмысқа тұрғанша дейін бір жылдай уақыт бізде тұрады. Бір жыл стандарт бойынша. Енді кішкене ауыссақ тақырыптан, жалпы бүгінгі таңда жемқорлық ол қоғамның дертіне айналды. Бармақ басты, көз қысты деректер азаймай тұр. Осы ретте орталықтың жұмысы қанша пайызға ашық деп айта аласыз? Бізде орталықта бейне камералар құрылған. Келген адамдарды біз комиссиямен қарсы аламыз. Өзіміздің орталықта құрылған комиссия бар. Арнайы комиссиямыз бар. Сол комиссияда ол кісінің енді бір-бірден кіргізіп, барлық егер құжаттары болса, құжаттарын қараймыз. Егер құжаттарын жоғалтып алған жағдайда, ол не себепті жоғалды, бәрін тексеріп, солай комиссиямен қабылдап аламыз. Бәрі ашық, өздері өтініш жазады сол орталықтың басшысының атына. Ал жалпы комиссия құрамында қанша? Комиссияның құрамында әлеуметтік мамандар бар, директордың орынбасары бар, сосын тағы да сестра хозяйка дейміз, шаруашылық бекесі, где-то 5 адам комиссияда. Яғни орталыққа кіретін құжат пен шығатын құжаттың барлығы қатаң комиссияның қадағалауында? Қадағалауында, бұйрықпен қабылдап аламыз. Ал егер орталықтан шыққан уақытта бұйрық арқылы оларды шығарамыз. Сондықтан мен ойлаймын, біздің жұмысымыз ашық. Жалпы енді электронды форматқа ауысу жөнінде айтып кетіңіз жалпы. Бізде мүгедектерге арналған электронды қызметтер порталы бар. Ол 20-шы жылдан бастап жұмыс істеп жатыр. Онда біз мүгедектерге оңалту құралдарын алуға, кресло, коляска, жаялықтар, одан кейін тағы да басқа тифло, сурдо құралдары дейді. Көруден есту аппараты, сондай құралдарды алуға біздің орталықтың мамандары көмек жасайды мүгедектерге. Бізде тұрып жатқан мүгедектігі бар адамдарға сондай қызмет жасаймыз. Яғни оларға барлық жағдай қарастырылған деп айтасыз? Әрине қарастырылған. Жалпы осы және электронды форматқа ауысты деп айтып жатсыз ғой. Жалпы оған кез келген адам, яғни үйінде отырып атсалысып қарай берсе болады ғой. Әрине, тіркеу жалпы қалай жүреді процесс? Тіркеу егер электронды цифрлы қолтаңбасы бар болса, егер енді біздің мүгедектерде әрине ол жоқ,
но біздің мамандар сол электронды цифрлық қолтаңба жасап береді оларға. Содан кейін бір терезе арқылы оларды кезекке қояды. Содан кейін порталға кіріп, өздеріне керек құралдарды алады. Жабдықтаушыны да көре алады. Мамандармен де тікелей таныса алады. Өйткені бұл портал менің ойымша ашық, әрі тиімді, қолайлы деп айтуға болады. Тиімділігі бұрын мысалы сол құралдарды, оңалту құралдары мемлекеттік сатып алу бойынша алынатын. Оның қалай жұмыс жасау ұзақтығы жарты жылға дейін созылып кететін. Өйткені пока конкурс өтеді, одан кейін жабдықтаушы анықталады, кейде ана құрал саймандар жетпей қалады, оңалту құралдары. Ал мында 15 күннің ішінде мүгедек өзіне керекті оңалту құралдарын ала алады. Жақсы. Енді алда қандай жоспарлар бар жалпы орталықта, сол сонымен бөлісе кетсеңіз? Енді орталықта біздің қызметкерлердің саны 36 адам, онда әлеуметтік жұмыс мамандары бар, заңгер бар, психолог бар. Алдағы уақытта енді біздің жоспарымыз осы бізге мұқтаж, біздің көмекке мұқтаж қызмет алушыларды оңалтып, жұмысқа жарамды адамдарды жұмысқа қойып, Көкшетау қаласы бойынша жұмысқа орналастырып, егер мүгедектік топта мүгедектігін анықтау үшін оларды мүгедектік топқа шығару, одан кейін не дейміз енді, қарттар үйі дейміз, қарттар үйіне жіберу. Енді жұмысымыз, енді біз бір жылға жоспарлаймыз, сол жоспар бойынша сол жұмыстарымыз жүргенін енді жақсы ғой, иә, қадағалап отырамыз, иә. Әли ханым, көптен көп рахмет студиямызға алтын уақытыңыз бөліп келгеніңізге. Алта уақытта орталық жұмысына да шығармашылық табыс тілейміз, жұмыстарыңыз жандана берсін. Құрметті телекөрермендер, осымен адалдық алаңы хабарының бүгінгі көрсетілімі аяқталды. Эфирде болған мен Абзал Азаматұлы. Сау саламатта болыңыздар.